Сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін видеода оқып жүрген кітаптарыма обзор жасаймыз. Ең алдымен кітап оқуды неден бастадым соны айтып өтейін. Әріп бастағалы бірінші, екінші класста сол кезде басталды. Мама мектептен алып қайтатын. Мамаға баратын жолда, жаяу жолдан өтесің, светофордан жай ғана жаяу жүру керек. Сол жерде көшеде орыс апайлар кітап сатып тұратын. Каждый раз оқып біткен сайын соларды алып беріп тұратын. Ең бірінші алған кітап есімде «Принцесса на горошине» болды. Иллюстрациялары ұнап қалды, қайта оқитын оқуға махаббатым ашылды. Былайша мамам ашып берді десем болады. «Цветик семицветик» деген болатын, қалың Буратиноның кітабы. Бізде кітаптардың шкафы болатын. Каждыйын ашып қарап, мазмұнын қарап, солай ішін көрген жақсы көретін. Абай жолының 2 томы тұратын, ескі версиясы. Сейфуллин, Мағжан Жұмабаев, Мұхтар Шахановтың өлеңдер жинағы болды. 100 шақты кітаптар болатын. Абай жолын оқыдым, соңына шейін оқып біткен емеспін. Басында 1 томын бастадым, түсініксіз болды. 5 кластың баласы Абай жолын онша түсіне бермейді ғой. 9 класста тағы бір оқыдым, вообще түсінбедім. Универге түскеннен тағы оқыдым. Сол кезде бірақ миыма жетті. Есімде қалған сәт 5 класста есік алдында шие ағашы болатын. Қажымұқанды алып шығып оқитын. Ағаштың жанына отырып алып оқитын есімде. Кітапханаға кірісімде өзімнің жасыма лайықты кітаптарды іздей бастадым. Ертегілер болды. Энциклопедия, біздің кітапханада тек энциклопедия, ертегілер, хрестоматия, литература солар болды. Мен негізі Таразда туып өскен, мектеп бітіргеннен кейін Алматыға оқуға түстім бакалаврға. Универдің кітапханасына кірістім. Аударма ісіне түскен едім ғой. Және ағылшыннан мектеп бітірген кезде ағылшыншама не уверена болдым. Өзіме әпкемнен совет сұрадым. Сестрамнан, ол словарный запасыңды көбейту керек. Ол үшін көп кітап оқисың да, кітапты аударасың. Мамандығың аудармама, кітапты оқып аударасың и аударған кездегі сөздерді жазып жаттап отырасың деді. Универдің кітапханасынан ағылшынша кітаптар іздедім. Макмиллан, Покетбук, Орталық Азия университетін бітірдім. Бұл туралы кейінірек айтып өтем. Түсінбеген сөздерімді дәптер арнадым. Түсінбеген сөздерімді словардан қараймын да и дәптерге жазып аламын. Сөйтіп сол сөздерді апта сайын қайталап жаттайтын. Белый клык болды. White Fang, Джек Лондондық, соны алып аударғым. Стипендия берілмеді. Ол кезде ақылы платинасын алып оқыдым. Оқып жүрген кезде қатар жұмыс істедім. Сол жұмыс істегеннен тапқан ақшама кітап алатынмын. Бакалавр кездегі ең бірінші алған кітабым мынау мемуары гейшыды алдым. Артур Голден. Барлығы білетін шығар, киносында көрген шығар, бірақ мен әлі киносын көрген емеспін. Көрген адамдардың барлығы киносы күшті дейді. Кітабын оқып киносымен салыстырса күшті дейді. В общем, жақын арада киносын көрем. Кітабы жалпы не туралы оқыған адамдар барлығы білетін шығар. Өте күшті әсер қалдырды. Кесі екеуі баратын жерлері жоқ, амал жоқтан гейшалардың үйіне түседі. Содан кейін ары қарайға сол гейшалардың үйіне түскеннен кейін қыздың тағдыры осының кітаптардың артына мен білмеймін неге осылай жазып қалдыратын. Карши аудармасын жазатын Николас Спаркс, «Чудо любви». Николас Спаркс жалпы көбісі білетін шығар, осындай романтикалық кітаптар жазады. Бұл есімде қалмапты, білмеймін неге, бірақ қайтадан бір оқып шығу керек. «Подсознание может все». Бұны мен жақында алдым, осыдан 1-2 жыл бұрын. Ол жерде түсінгенім бір рет емес бірнеше рет қайталап оқу керек. Және оқыған нәрсеңді практикада қолданып, барлығын бөлек бір блокнот алып, конспект жазу керек. Бір рет оқыдым, онша түсінбедім. Сосын 2 рет оқып шыққам. Жалпы сенің ойлайтын нәрселерің өміріңе қандай әсері бар? Қандай да бір нәрсеге қол жеткізу үшін қандай іс-әрекет жасау керек, сол туралы
ережелерін сақтаған кезде результатқа жетеді. Мен бірақ практикасын соңына дейін жасамадым. Практикаларын жасау керек. Практикасы бағана күнделікті благодарность жазу, дневник жазу, практика жасау, медитация жасау, соның бәрі кіреді. 9 сентябрь 2022 жыл былтыр. Тура бір жыл бұрын оқып бітірген екенмін. Тағы оқып шығу керек. Және түсіну керек. Жалпы басында қандай жанрдан бастау керек екенін білмедім. Жай ғана өзіме ұнағаны, көзіме түскенін осылай сатып ала беретінмін. Мынаны мен Академ книжный городтан аламын көбісін. Ал Николас Спарксты Flick.kz арасында көп Flick.kz-тің фанаты болып кеттім. Сол кезде Flick.kz-тің көп кітап заказ берген, жақсы көретін. Бұл кісі сосын вегетарианец болған, сүт ішпеген, ет жемеген, содан кейін осындай арақ болып кеткен мықты адам деп ойлаймын. Менде жалпы осы кітапты оқығаннан кейін Ганди туралы осындай ой қалды. Душасы кең, спокойный, күшті адам. Өзін көрмегенге білмейміз, бірақ биографиясын оқып сондай адам ретінде көз алдыма елестейді. Ары қарай келесі Свияштың кітабы. Бұны 2018-де Flick.kz-тен алғанмын. Flick.kz-тен алған және 2018-де оқыдым. Мүлде түсінбедім. Содан кейін 2022-де қайтадан оқыдым. Сосын біраз уақыт бойы өзімен айналыс бастағалы бері кішкене подсознанием, сознанием ашылды. Содан кейін түсіндім деп ойлаймын. Бұны да бірнеше рет оқу керек. Бағана алдыңғы Джон Кеханың кітабына ұқсайды, екеуінің мазмұны бірдей. Мынау да тура сол сияқты, бірақ қарапайым тілмен жеткізілген. Неден бастау керек, не істеу керек, алдымен нені түзету керек өміріңде, жалпы солардан бастайды. Идеализация, адам не нәрсеге көп мән беріп, соны идеализировать етсе, сол нәрсені өміріне не тартып алады, не соған байланысты урок жібереді дейді сол туралы. Маған бұл жерде ұнаған жері чистим свои проблемы деген. Жалпы түсінген, мынау белгілеп қойғандарым практика, бұда да практика бар, жасау керек. Адам ішіне негативный нәрсе толып кеткен кезде соны тазарту керек. Жалпы чистим свои проблемы, қалай тазалау керек, не істеу керек, медитация туралы сол туралы жазады. Жалпы негізі басында кітаптарды сызып, заметка қалдырған бұлғағанды жаратпайтын. Сыртына қағазбен қаппен ұстап оқитын және ешкімге бергенді жақтырмайтын. Басқа адамдардың кітабын ұстап сұрағанын жақтырмайтын. Сол үшін бере бермейтінмін. Пікір болмау үшін ішіне заметка жасамайтын. Бірақ психологиялық кітаптарды оқып бастағалы заметка жасамай түсінбейтінімді түсіндім. Заметка жасамасқа болмайды. Амал жоқ, заметка жасап, қайттан оқу керек жерлерін осылай сызып, қызылмен практика жасау керек жерлерін өстіп белгілейтін болдым. Бұл кітапта маған ұнаған жері накопитель переживаний, мынаны күшті суретпен салып түсіндіреді. Адам баласы қорқыныш, страх, гнев, обида, бүкіл негативті эмоциялардың адамның ішіндегі эмоциялар жиналатын құмыра бачок деп түсіндіреді. Солар үшін адам ішіне жиналады да, адам толып кеткен кезде адамда ауру пайда болады, өмірінде қиыншылықтар пайда болады, сөйтіп өсіп соңында апатқа, не болмаса адам өліміне әкеп соғады. Сол үшін құмыраны толтырмау керек. Толтырмау үшін астынан шығарып отыруларыңыз керек. Ол үшін шығару үшін не жасау керек, сол инструкцияларды көрсетеді. Осознанный қимылдар жасау керек, кармический задачалар және благотворительность сол туралы айтады. И адам туылған жері, қандай түрмен туылды, қандай елде туылды, кедей отбасы, бай отбасы,
денсаулығы қандай, соның барлығы жалпы алдыңғы өмір бар деп түсіндіреді бұл кітап. Сол алдыңғы өмірде қандай карма, қандай қателіктермен қайтыс болды, соны қайтадан перерабатывать етеді деген түсінік бұл кітапта. Оқып шығу керек, өте қызық. Психологияны ұнататын адамдарға ұнайды. Өте қызық түсіндірілген. И практикаларын жасап көрсеңіздер, тоже қызық әсері бар. Сразу болмайды, бірақ жайлеп орындаған сайын әсері болады. Ары қарай жақында алған кітап. Мен жалпы к себе нежно деген бұл да өз-өзіңе жақсы әрекет жасау туралы. Өте қатты ұнады, өте нежный кітап десем болады. Сол үшін сыртын қаптап қойдым, нежный болғаннан кейін. Бұнымен бірге воркбугі жүрді, воркбугын алдым. Мына жерде кездескен нәрселерді воркбукта жазып практика жасау керек. Кітап қиын емес, жеңіл тілмен түсіндірілген, әдемі. Жалпы мындай частар бар. Өзіңе деген сену, границаларың, өз-өзіңді қабылдау, рахмет айту, сол туралы. Және әр тараудың басында әдемі сөздер жазып қояды. Осы сөздер маған қатты ұнап, жүрегімнен орын алды. Қандай жағдай болсын, не болмасын, тек өзіңе сену керек. Және өзіңе жүгіну керек. Сол үшін өз-өздеріңді жек көре бермей, все, хватит. Өзіңе құрметпен, уважениемен, сеніммен относитесь. Давайте уже любить себя деген шайналып кеткен әңгіме. Сол үшін бессмысленно проживать чужую жизнь. И нужно делать что-то со своей жизнью. Тура мен сияқты ғой. Маған қатты отклик берді. Кітапты оқып жылаған кездерімде болды. Сол үшін осы кітаптан кейін өз-өзіме қарайын, өз өмірді қолға алу керек деген ойға келдім. Ешім времени. Дәл қазір қандайсыз? Заданиялар болады. Жазу керек. Мне о себе в настоящем времени написать, какая вы не найда. Сосын күнделікті 30 күндік челлендж болады. Капсула запахов, қандай естер ұнайды, не жасаған ұнайды. Ойлануға уақыт керек, өзіңе комплимент айту керек. Содан кейін письмо себе в прошлое и письмо себе в будущее дегендер бар. Солар соңына дейін орындап бітпедім. 30 күндік тапсырма орындау керек. Сосын соңында мына жерде кітаптардың списогі бар. Автор өзі оқыған және рекомендовать ететін кітаптар бар. Осы ұнады. Өте күшті кітап. Инстаграмыма да салдым. Түсінгенімді, осознаниемді. Авторды отмечать етіп қойдым. Жалпы ұнады, күшті кітап. Обязательно оқу керек и периодически оқып тұру керек бұл кітапты. Өйткені өз-өзіңе құрметпен қарау керек деген нәрсені. Жалпы қыз баласына нежность керек қой бірінші очередь. Сол үшін соны еске салып тұратын кітап. Всем советую. Воркбугын тоже түгелімен орындап шықтым. Сызып, жазып ұнады. Воркбугында мен туралы адам өз-өзімен жалпы жұмыс жасауды үйретеді воркбук. Ұнайтын нәрселерің, мен қандаймын, мен өзіме не рұқсат етемін, мен рұқсат етпеймін, мен границаларым қандай. Маған не ұнамайды, және басқа адамдар саған ұнайды деп нені іліп жүрді, солардан арылуға көмектеседі. Практикалар бар, ұнайтын нәрселер и ресурс туралы жазады. Ресурс, вдохновение, өзіңе деген, өзіңе баға беру, оценка, комплимент айту, және қандай жетістіктерге қол жеткіздің. Сол, бірақ менің ойымша жетістік болсын болмасын, просто так
туылғаның үшін де өзіңді жақсы көруің керек деп ойлаймын. Ұнады. Осы практиканы жасаған кейін сәл болсын өзгердім. Өзіме жалпы осыған дейін жасап келген еңбектерімді мен бағаламайтын, обесценивание болатын, соларды ценить етіп үйрендім. Соңғы айтатын кітап бұл магическая уборка. Бүкіл өміріңдегі миыңдағы хаостан арылуға көмектеседі. Всем советую. Очень классная книга. Бұны 1 жыл бұрын оқып тастадым. Оқығаннан кейін сразу осы кітап бойынша расхламление жасадым. Расхламление жасағаннан кейін сенесіздер ме, комнатам вообще шашылмайтын болды. Әр затты орын-орнына қоюға, шашпауға және тиянақты болуға, өміріңде бүкіл заттарды по полочкам қоюға үйретеді. Күшті. Бұның жалпы интернетте видеолар да бар, осы апайдың. Іздеп көрсеңіздер болады. Қалай жасайды? Жалпы Мари Кондо деген ол уборка жасаудан эксперт, адамдардың үйлеріне, офистарға барып уборка жасап береді. Сол қалай неден бастаған туралы және қалай расслабляться ету керек, раз и навсегда привести в порядок, сол туралы жазады. Бұл кітапты да тоже сызбасқа болмады, керек жерлерін. Жалпы бастаған кезде кітап емес, киім, кітаптар категориясы бөлек, майда-шүйде категория, суреттер, қажетті документтер, үстіңгі, астыңғы киім, қыстық киім, солардың барлығын реттеу, сортировать ету. Кітапты оқып болып расхламление жасадым. Өзіме ұнамайтын, қажеті жоқ, бірнеше жыл бойы тұрған, бірде-бір рет киілмеген киімдерді тастадым. Жалпы өтірік айтпасам, киім дегенде үлкен қара мешокпен 10 мешок киімді шығардым. Мен үшін шок болды. Топ кеткен. До такой степени полный, что қоятын жер жоқ. Сонымен солардың барлығынан арылып, тазарғаннан кейін миым тап-таза болып қалды. Каждый затты орын-орнына қоямын. Жалпы советую, күшті кітап. Оқуға стоит деген кітаптарды ғана қалдырдым. Не стоиттің барлығы расхламление жасаған кезде кетті. Сол үшін стоит кітаптарды ғана рекомендация жасап отырмын. Жалпы мендегі бар кітап. Не стоит недооценивать шум. Яғни бағана нелерді алып келеді ғой. Нешен түрлі тамақтар, шампуньдар, сабындардың сыртындағы жазулардың өздері. Адам онсыз да жұмыстан шаршап келгеннен кейін аналар информационный шум болады да, соны не үшін переливать етіп басқа эстетический ыдыстарға құйып жатады. Сондай шум болмау үшін көзге өте көп зат шумды көрсетіп тұрады. Визуальный шум болмау үшін не істеу керек, соны да айтып түсіндіреді. Жалпы күшті кітап. Осын оқып, осы бойынша расхламление жасауға кеңес беремін. Әзірге обзор осы. Келесі видеода мына кітапқа обзор жасаймын. Мұндай да алған кезім болды Flipkart-тан. Сосын Дэн Браунның, кім Дэн Браунды сүйіп оқиды, Дэн Браунның кітаптарын, сборниктарына обзор жасаймын. Сол үшін келесі видеоны жіберіп алмай, подписка жасаңыздар, лайк, комментарий, тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесіде кездескенше. Пока.